Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың сұхбатынан көпшілік көкейде жүрген көптеген сұрақтарға жауап алды. Әсіресе қаңтар оқиғасына қатысты нақты әрі дәйекті ақпарат айтылды. Ал жаңа реформаларды жүзуге асыру мақсатында мемлекет басшысы ашық жиын өткізсе дейді сарапшылар. Саяси партияларды, үкіметтік емес ұйымдарды, ұлттық кәсіпкерлер палатасын, құқық қорғау органдары мен сот жүйесі мамандарын біріктіріп, өзара байланысты күшейту керек деген пікірде сала мамандары. Қойылған сұрақтарға толық жауап берілді. Кейбір дамыған мемлекеттер осы үлкен пресс конференция жасап жатыр. Енді біздің күтуіміз керек, мынау үлкен пресс конференция болса. Онда біздер бүгіне шүгесіне дейін жеке-жеке кейбір проблемаларды арқарты жіктеуге дейін жетер едік. Осында түсінімшілік болатын болса, біздер әлде тым тәуір жетістікке жетеміз.